Ол ұлттық қордан бұрын, ол халыққа в основном несі зияны тиеді, себебі қарапайым халықты көбінесе алдайды ғой олар. Өйткені қалай айтсақ, біздің қазақтар шынымды айтсам көбінесе сене береді да, сондай нәрселерге. Потом бұл сондай жағдайға түсіп қалады өздері. Қанша адамдарды өзім көргем, талай жан істеп жатыр. Бұл дұрыс емес та ол. Қаржы пирамидасымен айналысатын адамдар ол әккі, сондай әбден соған елді алдап арбауға маманданған адамдар ғой. Сондықтан менің ойымша халық саналы болу керек. Өзінің қалтасындағы жиған тергеннен айырылып қарап отырмас үшін сондай артық уәде беретін адамдардың әрекетінің дұрыс емес екендігін түсіну керек деп ойлаймын. Бұл енді әрине бұндай болып жатқан әрекеттердің барлығы тек алданып жатқан адамдардың өзіне ғана емес, елге де мемлекетімізге де алып келетін зардабы үлкен деп ойлаймын. Қазіргі таңда жалпы пирамида туралы көп естігенім бар. Оған жалпы өзім қарсымын, өйткені өзімнің қаншама білетін адамдардың көбі соған қаншама қаржыларын салып, дүние мүлкілерін салып, далада қалып жатқан адамдар да көп. Өз жалпы қарсымын, және де оған деген қарсы шаралар қазіргі таңда қолданса деген ойдамын. Қазір қаржы пирамидалары өте көбейіп кетті елімізде. Көп қарапайым халық алдануда қазіргі жағдайда. Менің ойымша оларды алдын алу керек. Яғни білмеймін, мемлекет тарапынан бір іс қарастыруға жетсек, мен ойымша бір іс қолдану керек. Қазіргі таңда Қазақстанда пирамидалар көбейіп жатыр. Мемлекет тарапына да көп зиян тигізіп жатыр. Қазақстандағы қазақ тұрғындары осыған қарсылық білдіріп, мемлекетіміз заң қолданса екен, соны тоқтатуға. Бір банктен екінші банкке қаражат аударсақ, өзінің комиссионы бар осы айдың. Ол үкіметтің қазынасын түседі. Үкіметтің қазынасы біздігі, халықтыққа. Жалпы қаржы пирамидасы ол бізге керек емес. Ұлттық нарыққа мысалға пирамида дегеніміз ол бір адамдарды алдау есептеледі. Мысалы адамдарды алдаған кезде мысалы халықтың жағдайы дәші нашарлауы мүмкін да. Сосын мысалы бюджет, мысалы халықтың бюджеті сырт аймақтарға, сырт елдерге кетуі мүмкін. Сол жағынан. Қаржы пирамидасы мен көкшіл естігем. Мынау пирамида болғанда ол жай айтқанда лохотрон. Ол мысалы халықты алдап-алдап ақшасын алу және оны кейін қайтара алмай қашып кету. Ол пирамиданы белгісізден белгісіз себептен ол жабылып кетеді өзінен өзі. И ол жерде ешқандай ол халық просто алданып қалады. Қаржы пирамидасы жөнінде естідік. Енді оны зияны көп, халық алданады. Оңай олжа тапқысы келіп, бірақтан енді үмітін ақтап жатқандар өте аз деп ойлаймын. Мемлекеттің енді олар салық төлемейді, салық түспейді біріншіден. Сосын Қазақстанның азаматтарының қалтасын қаққаннан кейін ол нарыққа да әсер етеді ғой. Қаржы пирамидасына сенбеймін, нарыққа байдалды деп сенбеймін. Ол жеке адамдардың жеке баю үшін жасап жүрген қулығы, үлкен жоспарлы жасаған қулық. Мен сенбеймін қаржы пирамидасына. Ол елдің экономикасында бір тиын салық салып анау мынау деген жоқ. Ол жасанды түрде жасалған бір сондай немелер ғой. Бірлестік. Жақсы жағынан да болуы мүмкін, бірақ жаман жағды ойлаймын, жаман жағды болып қалуы да бар. Мол сияқты бар жаман жағынан. Екі жағы да бар, 50-50. Мен ойымша салықты төлемейді, өз қалталарына ақшаларын сала береді деп ойлаймын. Халықты олар грабеж дейді ғой, таза грабеж болып есептеледі мен ойымша. Ұлттық нарыққа жалпы пирамиданың жаңағы әсері өте көп деп айта аламын. Біріншіден алатын болсақ, оған құрамына кірген пирамиданың қаржы адам, әрбір адам ол жеке өзінің қаржысын мысалға салат, және де кейбір пирамиданың жаңа құрылыстарында, сетевой маркетингтің құрылымдарында жаңағы жүйелеп салу және мәжбүрлеп салатын жағдайлары болады. Мысалғыш өзі қызығушылығын танытып, жаңағындай байлыққа кенелемін деген оймен өзінің өзінде жоқ ақшаны болсын, біреуден қарызға сұрап болсын, басқалай жолмен болсын, әйтеуір тауып салуға тырысады, себебі ол қызығушылық ол жерде басым болады. Сондықтан ол әрбірімізде мысалға салық төлейміз, басқа істейміз, соның барлығына өз жеке қалтаңнан шыққаннан кейін оның барлығы ұлттық нарыққа тереңнен әсер етеді негізінен. Менімше ұлттық нарыққа оның ешқандай әсер жоқ сияқты, себебі оны кім бастады, сол өзі өрлей береді, ал артындағылар адам жинап шаршап шалдығып өздері қай сатыға жеткендерін білмей қалады. Әсері жоқ деп ойлаймын, өйткені олар өз өздеріне жұмыс істейді, мемлекетке ешқандай салық төлемейді деп
ойлайм. Финансовый нау пирамида отырган біздің өзі қаз қоғамдық пікірде бар, қоғамның ортасында бар. Әрине оның қазақстан жалпы экономикасына біршама қатты үлкен деңгей болмаса да, бірақ өзінде ықпалы бар әрине. Финансовый пирамида болашақта мен ойлайым көп көмек береді деп Қазақстанның экономикасына. Шетелде баяғыдан финансовая пирамида жүріп атырды, өзінің жақсы жағын көрсетіп атырды. Бізде Қазақстанда әлі көбісі сенбейді оған. Әрине, экономикаға әсер тиеді, және де ол әсер жақсы деп айта алмаймын. Қарапайым халық одан көптеген зардап шегеді, және де мемлекетке бұл туралы ашық, анық қайтып беру керек сияқты, түсіндіру керек сияқты халыққа. Осында нәрселер бар екен деп, және одан аулақ жүру керек дегенде. Қаржы пирамидасының әсері жоқ? Қаржы пирамидалары әсер етеді. Әсер етеді. Ол пирамидадар әсер етеді. Финансы пирамида туралы естіген, бірақ ол әсер ете ме, етпей ме, оны білмедім. Әсер етеді деп ойлаймын, себебі адамдар өзінің ақшаларын береді, сол ана кісі алып кетеді. Адамдар просто ол немен еңбек етіп алды ғой ақшаны қаратермен. Кейінгі 30 жылда қазақстандықтар МММ, телемаркет, Тибет, Хопер, Инвес секілді қаржылық басқыншылардың шапқыншылығын толқын-толқынмен бастан өткерді. Өкінішке қарай әлемдік қаржы дағдарысы қос өкпеден қысқан сайын халықтың қаржы пирамидаларына ақша салып, тез баюға деген ынта ықыласы арта түсетіндей. Мұның жеке бастың бюджетінен бөлек ұлттық қорға қаншалықты зияны бар деген сауалнама жүргізген болатынбыз. Халықтың 80% алаяқтарға тосқауыл қажет. Талайды сан соқтырған мұндай жүйеге қарсылығын білдірсе, 10% тұрғын қаржы пирамидаларынан хабарсыз болып шықты.